Әр тұрмысқа шыққан әйел басында спасатель болады. Мен осы семьяға, кімнің проблемасы бар, мен шешем, кімге көмек керек, мен көмектесем. Сондай ғана ең тұрмысқа шыққан әйел, келіншек, керемет, барлығына көмектескіш. Осылар мені мойындаса деген ниетпен бәріне көмектеседі. Потом не істеді? Потом жертва болады. Мен шаршадым. Ешкім мен қадірлемеді, құрметтемеді, рахметін айтпады. Мен сонша жасадым, бірақ менің осында құрметім жоқ бұл семьяда. Қанша жасасам да мен бұларға жақпадым. Ең қызығы, мынау спасательді бар емес па, осында бәрі жек көретін болады. Бұл бәріне көмектеседі осы, бірақ бәрі соны жамандайды. Түсінбейді ешкім, не үшін ол несіне жамандады, ол жақсы ол көмектесті ол бәріне. Не үшін бұның барлығы жамандайды? Өйткені бұл кісінің ниеті дұрыс емес. Адам разылығын жасап жатыр. Аллахтың разылығын, адам разылығын алғысы келді. Адамның разылығы не деген сөз? Я хочу признание этого человека. Мені мойындатқысы келіп жатыр да өзін. Все, сол кезде не болады? Сол кезде ол спасатель ол өзі түсінбей тұр ғой оны, бірақ ондай екен. Ол ойлап тұр ғой мен жақсымын деп. Мен бәріне көмек, мен жақсымын деп тұр. Ол түсінбейді өзін дұрыс емес деп жатқан. Жертва болады, шаршайды. Вот мен барлығына бәрін жасадым, мені ешкім қадірлемеді, құрметтемеді деп жылап жүреді. Потом не істейді, ашуланады да тиран болады. Тиран деген қандай? Бәрін қырады. Тиранға кеттің десеңші. Бәрін қыра бастайды. Мен сендерге мына жерде қанша нәрсе істедім, ешкім маған рахметін айтпады, мен қазір сендерді қырам дейді. Мына жерде реально қырады. Анау айтады қазақтарда, қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қай жақтан шығады? Мына жерден шығады. Треугольник арқмадан шығады жаман қатын дейді ма? Ой жерден шығады, осының проблемам барлық. Мынау түсінбей тұр, не үшін оны жасап жатқан? Оған просто признание керек. Қандай адамға признание керек? Ата-анасынан, мамасы мен папасынан кезінде қолдау алмаған. И ол бүкіл әлемнен қолдау алғысы келеді.